Саламатсызбы, құрметті білім алушылар. Бүгінгі сабақты өтетін Байқонысова Гүлмира Равилевна Шымкент қаласы Мұхамеджан Тынышбаев атындағы Шымкент көлік колледжінің қазақ тілі мен әдебиеті пәні оқытушысы. Сабағымыздың тақырыбы: адам өмірін қорғау басты міндет, адамның денсаулығы, қоғам байлығы, адам өмірі мен қоршаған орта, тіркестердің мағыналық байланысы, сөз тазалығы, сөйлем мүшелерінің орын тәртібі және көркем әдебиет стилі. Жоспар: бірінші, адам өмірін қорғау басты міндет; екінші, адамның денсаулығы, қоғам байлығы; үшінші, адам өмірі мен қоршаған орта; төртінші, тіркестердің мағыналық байланысы; бесінші, сөз тазалығы; алтыншы, сөйлем мүшелерінің орын тәртібі; жетінші, көркем әдебиет стилі жөнінде мағлұмат беріп өту. Мақсаты: бірінші, адам өмірін қорғау басты міндет, адам денсаулығы, қоғам байлығы және адам өмірі мен қоршаған ортаның тығыз байланысты екендігі жайында мағлұмат беріп өту. Екінші, сөз тіркестердің мағыналық байланысы, сөз тазалығы және сөйлем мүшелерінің орын тәртібі туралы түсіндіру. Үшінші, стиль түрлеріне тоқталып, оның қызметін, құрылымын, тілдік ерекшелігін салыстыру. Бірінші, адам өмірін қорғау басты міндет. Адам құқығы, адам және азамат құқығын қарастыру алдында адам, жеке адам, азамат санаттарының ара қатынасын білу маңызды. Адам ұғымы табиғи тұрпатта сипатталады, яғни физиологиялық қасиеттерді бойына сіңірген тіршілік әлемінің өкілі ретінде. Жеке адам ұғымы адамды әлеуметтік тұрғыда сипаттайды, яғни қоғамда өзінің рөлі мен орнын және оның алдындағы жауапкершілігін сезінуі. Азамат ұғымы адамды заңды тұрғыда сипаттайды, яғни адамның нақты бір мемлекетпен тұрақты құқықтық байланыстылығын қарастырады. Адам құқы адамның мүддесін қанағаттандыруға бағытталған заңмен қорғалатын демократиялық құндылық. Адам құқығына мынадай белгілер тән: олар қоғамда өмір жағдайының үнемі өзгеріп отыруына байланысты адамның табиғи және әлеуметтік мәнділігі негізінде туындайды және дамиды. Объективті түрде қалыптасады және мемлекеттің мойындауына тәуелді емес, туғаннан беріледі. Табиғи су, жер, ауа тағы басқа сияқты қажеттілік болып табылады, ажыратылмас сипатта болады. Тікелей әрекетті болып табылады. Ең жоғарғы әлеуметтік құндылық болып танылады. Құқықтық қажетті белгі ретінде адамның өмір сүруінің нақты бір тұрпатын білдіреді. Жеке адамның өз қалауынша әрекет жасауына мүмкіндік жасайтын, сөйтіп нақты бір игіліктер алуын қамтамасыз ететін адамдар мен мемлекеттің арасындағы қарым-қатынастарды тұжырымдайтын қағидаттар мен нормаларды білдіреді. Адамның өмір сүруі. Адамның өмір сүруі мен лайықты өмір кешу құқығын жүзеге асыру үшін оның дүниеге келуі ғана жеткілікті. Ал басқаша құқықтарын жүзеге асыру үшін адамда азамат, жеке адам қасиеттері болуы шарт. Адамның құқығы мен бостандығы табиғи және ажыратылмас болып табылады, туғаннан бастап беріледі және жоғары құндылық болып табылады. Мемлекеттің міндеті адам құқықтарын сақтау, қорғау және мойындау. Мемлекет өзінің азаматтарына жеке адамның қажеттілігіне сәйкес келетін құқық пен бостандықтарды, өмірінің қауіпсіздігі, адамның бостандығы мен ар-ожданы өзінің жеке ерекшелігін сақтау және дамыту қамтамасыз етуге міндетті. Екінші, адамның денсаулығы, қоғам байлығы.
Улттың денсаулығы қолайлы медициналық қызметтердің, дене шынықтыру мен әуесқойлық спорттың кең таралуының, салауатты өмір салты және дұрыс тамақтанудың, зиянды әдеттерді жою, экологиялық тазалықтың елдің әр түкпірінде қауіпсіз және жасампаз өмір сүру мүмкіндігінің көмегімен қалыптасады. Елімізде қоғамдық денсаулық сақтау қызметін жүйелендіру мақсатында міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды енгізу туралы қаулы қабылданғаны баршамызға белгілі. Қысқартылып алынғанда МЭМС 2020 жылы күшіне енбекші. Денсаулық сақтау министрлігі қазіргі таңда мемлекеттік бағдарламаны жан-жақты қарастыру барысында. Әлеуметтік мәртебені анықтау тетіктері жүйелендіріп алу қажет екендігі сөзсіз. Сонымен қатар, МЭМС-дің әлем елдеріндегі қолданылу тәжірибесінен сабақ алу қажет. Елімізде жаңа жүйені енгізу мақсатында арнайы медициналық сақтандыру қоры құрылып, түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Қазақстандықтар ай сайын осы қорға міндетті жарналарын аударатын болады. Қорда сақталған қаржы емханаларға беріліп отырады. Жаңа қабылданған құжаттың ережесі бойынша медициналық қызметтің екі пакеті ұсынылады. Оның алғашқысы республикалық бюджеттен қаржыландыратын медициналық көмектің мемлекет кепілдендірілген көлемін ұсынатын базалық пакет. Екіншісі – медициналық сақтандыру қоры ұсынатын сақтандыру пакеті. Медициналық сақтандыру жүйесі қабылданғаннан бері барлық емханаларда арнайы сабақтар өткізіліп жатыр. Бұларға жүкті әйелдерге, Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлерге, зейнеткерлерге, алтын алқалы, күміс алқалы аналарға, студенттерге алғашқы жылы үкімет өз тарапынан қаржы бөледі. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 2012 жылы 14 желтоқсанындағы Қазақстан 2050 стратегиясында еліміздің дамуы жолындағы бірнеше басым бағыттар қарастырылғаны белгілі. Жоспарлы бағдарламада денсаулық сақтау жүйесіне ерекше ден қойылады. Нәтижесінде саламатты Қазақстан күшіне еніп, денсаулық мемлекеттік бағдарламасы қабылданды. Үшінші, адам өмірі мен қоршаған орта. Адамның күнделікті тіршілігі қоршаған орта жағдайларымен тығыз байланыста болады. Тірі ағзаларға тән көптеген қасиеттер адам ағзасына да тән. Адамның тыныс алуы, тамақтануы, өсуі, дамуы табиғи орта жағдайында өтеді. Сондықтан да адам тіршіліктің құрамды бір бөлігі болып есептеледі. Сонымен бірге адам өзі өмір сүріп отырған қоғамды саналы тұлға. Адамның өсуіне, дамуына және тұлға ретінде қалыптасуына әлеуметтік жағдайлардың ықпалы зор болып келеді. Басқа ағзалар белгілі табиғи орта жағдайларында тіршілік етуге бейімделген. Адам барлық табиғи орта жағдайларында тіршілік ете алады. Өзіне қажетті жағдайларды саналы түрде жасап алуға қабілетті. Жер бетінде өмір сүрген ежелгі адамдар басқа ағзалар сияқты орта жағдайларына тәуелді болады. Тұрақты сөз тіркесі екі немесе одан да көп сөздің бастапқы мағынасы ескерілмей, бір ұғым ретінде қолданылып, бір сөйлем мүшесі қызметін атқарады. Тұрақты тіркестер өз алдына сөз тіркесі бола алмайды, тек сөз тіркесінің бір сыңары болады. Мысалы, әкесіне тіл тигізу, не істеу деген бір сұраққа жауап береді де, бір ғана ұғым атау болады. Сөз тіркесінің құрамындағы сөздің екінші басыңғы сыңары зат есім, сын есім, сан есім есімдік болса, ол есімді сөз тіркесі деп аталады. Басыңғы сыңар етістік болса, етістікті тіркесі болады. Мысалы, балаға мейірімді, екінші қабат, жиналысқа қатысу, ауланы тазалау және тағы басқа. Сөз тіркесі болу үшін сөздер белгілі бір заңдылықпен байланысады. Сөздер бір-бірімен төрт тәсіл арқылы байланысады. Бірінші жалғау арқылы, шылау арқылы, орын тәртібі арқылы, интонация арқылы байланысады. Сөздердің септік, жіктік, тәуелдік жалғаулары арқылы байланысуы, жалғау арқылы байланысу деп аталады. Мысалы, достардың кеңесі, мектепке келу, ата-ананы құрметтеу, кітапта жазылған, аптасынан сұрау,
және тағы басқа. Сөздер шылау арқылы да байланысады. Мысалы, досым үшін ұялдым, күн сайын жаттықты, ата-анасымен бірге барды және тағы басқа. Сөздер бір-бірімен орын тәртібі арқылы байланысады. Мысалы, ашық мінез, жапырақты ағаш, өнегелі өмір және тағы басқа. Ал енді интонация арқылы байланысуы, мысалы, абай, ақын, сәбит, жазушы, мектеп, кеме, білім, теңіз және тағы басқа. Қазақ тіліндегі сөздердің байланысуының 5 түрі бар. Бірінші – қиысу, екінші – матасу, үшінші – меңгеру, төртінші – қабысу, бесінші – жанасу. Әрқайсына жеке тоқталып өтіп кететін болсақ, қиысу – сөз бен сөздің жіктік жалғау арқылы, немесе жіктелу ретімен бастауыштық және баяндауыштық қатынаста, жақ-жағынан үйленсе байланысқан түрі. Мысалы, мен оқимын, сен оқисың, олар келеді, біз дайындаламыз. Екінші, матасу. Сөз бен сөздің іліксептік жалғауы мен тәуелдік жалғауы арқылы байланысуы. Мысалы, алматтың үйі, ағаштың бұдағы, менің жолдасым және тағы басқа. Меңгеру. Сөз бен сөздің барыс, табыс, жатыс, шығыс және көмектес септік жалғаулары арқылы байланысқан түрі. Мысалы, балаға мейірімді, үзілісті күту және тағы басқа. Қабысу. Сөз бен сөздің ешбір жалғаусыз, тек орын тәртібі арқылы іргелес байланысқан түрі. Мысалы, кең бөлме, орындалған арман және тағы басқа. Ал жанасуға келетін болсақ, сөз бен сөздің ешбір жалғаусыз, кейде алшақ, кейде іргелес тұрып байланысуы. Мысалы, телефон арқылы сөйлесу, үйге дейін бару, әдейі келу деген сөздер жатады екен. Ал сөз тазалығына келетін болсақ, қазіргі дәуірде қоғамдық экономиканың өзгерістер тұсында құқықтық мемлекет және әлеуметтік гуманитарлық қарым-қатынас құру жолында әр ұлт өкілі өз тілінде әдеби тіл нормаларымен сауатты мәдени сөйлеуі керек. Бұл бүгінгі сөз мәдениетінің басты ұстанымдары болып табылады. Сөз мәдениеті көп аспектілі ғылым. Сөз мәдениеті тілдік нормаларға иек артып, соның аясында қарастыру, оның басқа көкейтесті мәселелерін назардан тыс қалдыру болып саналады. Сөйлеу мәдениетінің тілдік норма, қарым-қатынас түрі, ұстанымдары мен ережелері, қарым-қатынастың этикалық нормасы, қазіргі қоғамдағы сөйлеу мәдениеті оларға қарама-қарсы құбылыстарды тану әрі оқып үйрету, меңгеруге және дағдыландыру. Сөз мәдениеті қазақ тіл білімінің зерттеу нысандарының ішінде кейінірек қолға алынған сала. Сөз мәдениеті тілдің басқа салалардан айырмашылығы. Оның күнделікті өмір мен тілді қолдану, жазу, сөйлеу мәдениетімен тығыз байланыстылығында қазақ тілін үйренушілер көбінесе қазақ тілінің грамматикасын меңгеруге күш салады. Ал қазақ тілінде қазақтардың өзі де мәдениетті сөйлеу мәселесіне көп көңіл бөле бермейміз. Тілші ғалымдармен бірге басқа да маман иелері тіл мәдениеті туралы өз ойларын, құнды пікірлерін мәдениетті сөйлеуге қажетті ой-пікір, ұсыныс, көзқарастарын жиі айтады. Бүгінгі мәдени коммуникацияда сөйлеу мәдениеті қандай болу керектігі өте көкейтесті мәселе болғандықтан еш уақытта әлеумет назарынан тыс қалмайды. Сөз мәдениеті деген термин көп мағыналы болып келеді. Сөз мәдениетінің ең дамыған формасы қалыптастыру үшін мемлекет тарапынан жүргізілетін іс-шаралар маңызды орын алады. Ол қоғамдағы сөз мәдениетінің қоғамда толық орнығуын қамтамасыз етуге тікелей ықпал жасайды. Сөз мәдениетінің басты қасиеттеріне мыналарды жатқызуға болады. Бірінші, сөз тазалығы. Екінші, сөздің анықтығы. Үшінші, сөздің дұрыстығы. Төртінші, сөздің көркемдігі. Әрқайсына жеке тоқталып өтетін болсақ, сөз тазалығы дегеніміз не? Ол сөз тазалығы сөйлеуші өз сөзінде ұлттық тілдің табиғи таза болмысын, табиғатын сақтап сөйлеу болып табылады. Сөздің анықтығы дегеніміз не? Сөздің анықтығы дегеніміз
сөздің анықтығы дегеніміз, сөздің анықтығы тыңдаушыға түсінікті сөз мазмұны болып келеді. Сөз анық түсінікті болу үшін айтушы тыңдаушыға жіберген ақпаратты туралы толық мәліметті болу керек. Ал сөздің дұрыстығы дегеніміз не? Сөздің дұрыстығы сөз сөйлеуде, жазуда тілдік нормаларды сақтау болып табылады. Ал сөз көркемдігі дегеніміз не? Сөз көркемдігі көркем әдеби сөздерді ретімен, орнымен қолданылуы. Ол үшін мақал мәтелдерді, шешендік сөздерді орнымен тиімді пайдаланып қосып сөйлеуді айтамыз. Алтыншы тапсырмаға келдік, сөйлем мүшелерінің орын тәртібі. Сөйлем мүшелерінің орын тәртібі. Сөйлем құрылысын жіптіктей етіп, айтудың бір амалы сөйлем мүшелерін дұрыс орналастыру. Өз орнында тұрмаған сөз оқушыға оғаш көрініп тұрады, немесе сөйлем өзгертіліп тұрады. Сөйлемдегі сөздердің орын тәртібінің қалай болуы жазушының, сөйлеушінің ықтиярындағы нәрсе емес. Ол жайында әрбір тілдік өзіне тән ішкі заңы ережелері болады. Осы сәтте, құрметті білім алушылар, сіздер мектептен өткен боларсыздар. Сөйлем мүшелерінің қазақ тілінде неше түрі бар, еске түсірейікші. Қазақ тілінде сөйлем мүшелерінің 5 түрі бар. Яғни, ол екіге бөлінеді, иә? Тұрлаулы мүше және тұрлаусыз мүше болу. 7-ші көркем әдебиет стилі. Қазақ әдеби тілінің 5 түрлі стильдік тармақтары қалыптасып сараланған. Білім мен ғылым саласында ғылыми стиль басқару мен құқықтық, іскерлік саласында ресми іс-қағаздар стилі, қысқаша айтқанда ресми стиль, әдебиет пен өнерде көркем әдебиет стилі, бұқаралық ақпарат саласында публицистикалық стиль, тұрмыстық қарым-қатынаста ауызекі сөйлеу стилі пайдаланылады. Стиль сөйлеп отырған жанның өз лебізін коммуникативтік талапқа сәйкес қарым-қатынас мақсатына сай құра білуі. Стиль түрлеріне тоқталып кететін болсақ, көркем әдебиет стилі, іс-қағаздар стилі, ғылыми стиль, публицистикалық стиль және ауызекі сөйлеу стилі. Қорытындылау сұрақтары. Бірінші, адам өмірін қорғау басты міндет деп не себепті айтамыз? Екінші, адамның денсаулығын не себепті қоғам байлығы деп санаймыз? Үшінші, адам өмірімен қоршаған ортамен байланысын атап көрсетіңіздер. Төртінші, тіркестердің мағыналық байланысы дегеніміз не? Бесінші, сөз тазалығы дегеніміз не? Алтыншы, сөйлем мүшелерінің орын тәртібі дегеніміз не? Жетінші, көркем әдеби стилі дегеніміз не? Үйге тапсырма. Үйге тапсырма. Көркем әдеби стилде жазылған шығарма үзіндісін дәптерге жазасыдыр. Құрметті білім алушылар, осымен сабағымыз аяқталды. Көріп, тыңдағандарыңызға, назарларыңызға көп рахмет. Кері байланысты асыға күтемін. Сау болыңыздар.